Быть может, ты услышишь меня, и эта песня моя тебе напомнит те времена, и вдруг ты вспомнишь меня. А я порою в тишине ночной из темноты слышу голос твой, и сердце вздрагивает мое, и ведь оно помнит все. И где б я не был, что б не делал я, с тоской в душе вспоминаю тебя. И то, что счастье былое уже нам не вернуть никогда. Достар, бәріне сәлем. Қазір біз осы әнді үйренетін боламыз. Ең бірінші мен сендерге баре мен аккордтарды көрсететін болам, одан кейін баресіз аккордтарды. Бастайық. Ең бірінші аккорд бізде баре 5-ші латта, және мына 2 саусақ 4-ші 5-ші струнада. Бұл АМ аккорды баре. Одан кейін екінші аккорд. Кстати, мен деген сендерге ең бірінші куплеттің аккордтарын көрсететін болам, одан кейін қайырман аккорд. Так, бастаймыз. АМ, одан кейін G аккорды, баре. Осы жерден 3-ші латқа барамыз. Бареге, сосын мына жерде F сияқты ұстаймыз. 3-ші струна, 5-ші, 4-ші. G аккорды. Одан кейін EM аккорды. Мына жерде. Одан кейін қайтадан G-ға келеміз. Сосын АМ-ға қайтып келеміз. Мына қолмен ойнайтын қағыз күрделі. Мен сендерге асықпай ойнап көрсететін болам. Соны қайталап үйренесіңдер. Осындай қағыз, енді асықпай көрсетемін. Бұл жерде мен былай ойнап тұрмын. Бірінші төмен, жоғары клюшка. Осында былай төмен, жоғары клюшка. Одан кейін қайтадан төмен, жоғары, бірақ клюшка ұстамаймыз, төмен тұрамыз. Получается былай болады. Бірінші клюшкамен. Одан кейін клюшкасыз. Сосын клюшка жасаймыз да, потом жоғары, төмен, жоғары ойнаймыз. Осында былай. Бірінші, екінші. Одан кейін клюшка, жоғары, төмен, жоғары. Тағы да көрсем. Осы қағыз ешқандай өзгермейді. Әрбір аккордта осы қағызды ойнаймыз. Енді мен сендерге басынан бастап айтып көрсетемін куплетті, сосын қайырмасын үйренетін боламыз. Ең бірінші АМ аккордынан бастаймыз. Бұл жерге біздер бастаған кезде былай ұрып жатып бастап кетсек болады әнді. Быть может, ты услышишь меня деген сияқты. Әлде бірден бастасақ болады. Быть может, ты услышишь меня деп. Мен сендерге бірден бастап көрсетемін. Так, АМ аккордын ұстадық. Бірден бастаған кезде біздер мына АМ аккордына 2 рет ойнаймыз қағызды. Былай болады. Быть может, ты услышишь меня, и это... Потом G-ға барамыз. Песня моя тебе на EM-ға барамыз. Помни те времена. Потом қайтадан G-ға барамыз. Вдруг ты вспомнишь меня. И EM-ға келеміз. Потом екінші рет дәл осылай қайталаймыз. А я порой в тишине ночной из темноты слышу голос твой, и сердце EM-ға вздрагивает мое GM. Ой, G, ведь оно помнит АМ все. Болды, куплеті бітті. Енді қайырмасына келген кезде біздер мындай аккордтарды ұстаймыз. DM, одан кейін АМ-ға барамыз. Сосын F-ға барамыз. Сосын G, одан кейін АМ. Бұлай батысында біз аяқтадық.
куплетін аяқтадық. И чтоб я, чтоб не делал я. Осылай болады сындарды аяқтадық. И чтоб не делал я. С тоской в душе I am поминаю тебя. И то, что F счастье былое уже G нам не вернуть никак I am да. И қайтадан чтоб я делал, чтоб не делал я. Екінші рет қайтадан с тоской в душе I am вспоминаю тебя. F и все, что счастье былое уже нам не вернуть никак I am да. Достар, бәрі түсінікті болды деп ойлаймын. Бар аккордтармен енді баррес аккордтармен үйренетін боламыз. Так, баррес аккордтар бағана I am аккордын біз мына жерге жібереміз. I am аккорды. Одан кейін екінші аккорд G болады. Уже баррес ұстамаймыз G-ді. Баррес ұстаймыз. G. Егер білмесеңдер, G аккордын интернеттен көруге болады. Google'дан, YouTube'дан G аккорд деп іздесеңдер шығады. Үшінші аккорд EM. Потом қайтадан G-ға келеміз. Бұл мен сендерге куплетті көрсеттім. I am G, E am G. Потом қайтадан I am-ға келеміз. Айтпақшы. Так, бастаймыз. Қағысты мен көрсеттім. Дұрыстап үйреніп алдыңдар қағысты, сосын бастаймыз. Мен сендерге ең алдымен куплетті көрсеттім болам, сосын қайырмасын үйренеміз. I am аккорды. Быть может, ты услышишь меня, и это G песня моя. Тебе на EM помнить те времена G. Вдруг ты вспомнишь I am я. И қайталаймыз екінші рет жаңа аккордтарды. А я порою в тишине ночной из темна G ты слышу голос твой. В сердце страгивает мое G, ведь оно помнит все I am. И одан кейін қайырмасына келген кезде біз DM-ға барамыз, потом I am-ға барамыз, сосын қайтадан D-ға барамыз, DM-ға, сосын G, потом I am. Бастайық. Мына жерде аяқтадық жаңа куплетті. И чтоб не делал я, с тоской ду I am, все вспоминаю тебя. И то, что DM счастье былое уже G нам не вернуть никак I am да. Достар, мінекей мына әнге разборды аяқтадық. Кішкене күрделі, қағысы күрделі, мысалы, аккордтары қиын емес деп ойлаймын. Үйреніп жатқан адамдарға бәріне сәттілік. Және де лайк басып, тіркеліп кетсеңдер, бір қуанып қаламын. Егер разбор ұнаса, комментарийға жазып кетіңдер. Қалай жалпы, қай жерден қиындықтар болып жатыр сіздерде, соны күтемін.